Бүгінгі үйренетін қайталатын сөздердің тізімін осылай болады. Есею. Қорытындыға келуге болады. Ыдырау. Дауа. Елес. Берелу. Құлақ асу. Қиналу. Сөздердің тізімін орыс тілінің нұсқасында оқимын. Становиться взрослым. Можно сделать вывод. Распад. Лекарство. Силуэт. Сдаваться. Быть послушным, внимательным. Мучиться, страдать. Сөздердің тізімін қолданып, шығармамды жазамын. Күтіп тұрыңыз. Өмірдегі жағдайы. Бала нашар жағдайында болып табылды. Оның отбасы ыдырап кеткен. Әкесі мен анасы ажырасты. Осындай жағдайынан бала өте көп қиналып жатты. Сосын ол ата-анасынан құлақ аспауды бастады. Оның мектептегі жүріс-тұрысы және тәртібі бұзылып, бағалар нашарлап кеткен. Олар соншама төменге түскен де, мұғалімдер оның тәртібімен айналысуда берілді. Баланы құтқару үшін тек тәрбие доғасы ғана керек еді деп ойлады оның мектебінің директоры. Ол баланы көрес үйірмесіне жіберіп, ешқашан баланың жоғары нәтижесіне жетуін елестетпеді. Бала көресті жақсы көріп қойғаннан соң көптеген жарыстардан жүлделерді жеңді. Есеп жатқанда оның Олимпиада ойындарында қатысушы ретіндегі елесін қалыптасып қойды. Қорытындыға келуге болады. Спорт бұл ең керемет әртүрлі мәселелерден дауасы. Жизненная ситуация. Мальчик оказался в тяжелой ситуации. Его семья распалась. Отец и мать развелись. Из-за такого положения мальчик очень сильно страдал. Затем он перестал слушаться родителей. Его поведение и дисциплина в школе испортились. Успеваемость ухудшилась. Оценки упали так низко, что учителя просто сдались в работе над его поведением. Чтобы спасти мальчика, директор школы решил, что единственное лекарство – это воспитание. Он отправил мальчика в секцию борьбы, даже не представляя, что тот достигнет высоких результатов. Мальчик полюбил борьбу и стал выигрывать призы на многих соревнованиях. Взрослея, он представлял свой образ как участника Олимпийских игр. Можно подвести итог. Спорт – это самое прекрасное лекарство от различных проблем.